Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala nebina Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul lukdatan min lisani fe kavli emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. An'am suresi 102. ayet. Allah subhanahu ve teala ayet kuratır. Zalikumullahu rabbukum. Mene osu sizlerin Rabbularınız Allah Ta'ala. Yani odan aldın Allah Ta'ala özünün kalayışı bugün nesini jaratkan jayında kalayışı onun eşkanday serigi jok eken bärin tüsündürüp kele aytıp jatır. Mine osu sizlerin Rabbularınız Allah Ta'ala. La ilahe illa hu. Odan başka eşbir kuday jok. Haliku kulli şey fa'budu. Ol barlık nesini jarattı. Ол барлық нәрсенің жаратушысы, сондықтан да оған құлшылық қылыңыздар дейді. Міне, Алла Тағала осы әлемнің иесі де, осыны жаратқан барлығы ол Алла Тағала. Сол үшін біз тек қана бір Аллаға ғана құлшылық қылуымыз қажет. Әрбір нәрсені жаратқан ол Алла Тағала. Бұл жерде бейне бір көп құдайшылар айтады ғой енді. Бірнеше құдайымыз бар. Міне, оларды жаратқан көрсетіндер, қане оларды жаратқандар деген сияқты. Немесе бір кісілер тіпті құдайды мойындамаса да, ал мойындамасаңдар бұның барлығы қалай жаралды деген мәселе. Кім жаратты? Сол айтып жатыр ғой, "Холику кулли шей", әрбір нәрсені жаратушы ол Алла Тағала. Одан басқа ешбір құдай жоқ. Сондықтан да оған бойсыныңыздар, құлшылық қылыңыздар. "Ва ху аля кулли шейин вакил". Яғни ол әрбір нәрсенің сақтаушысы де, кепілі де ол Алла Тағала деп айтқан екен. Міне бізге айтылған осы, білеміз біздің дінімізде жалпы негіз ол ля иляха иллаллах мухаммад расулулла, одан басқа ешбір құдай жоқ, мұхаммед оның елшісі. Міне мұсылман адам осыны әрдайым жүрекпен де іспен де соны атқаруы қажет. Вальхамдулиллахи раббиль алямин. Раббана зидна илман нафиа ва ризқан тойиба ва амаль мутақаббаля. Амин. Аллаху акбар.